Ал Өскемен қаласы әкімдігі мерекеге орай тарихи фильмдердің тегін көрсетілімін ұйымдастырды. Көрермендер назарына 4 туынды ұсынылды. Олар Құнанбай, Жаужүрек мың бала, Томирис, Қазақ хандығы фильмдері. Аталған бастама тарихқа тағзым күніне орайластырылған. Биыл облыс орталығында Наурыз мерекесі кең көлемде аталып өтті. Әр апта түрлі бағдарламалармен қамтылған. Мәселен, тарихқа тағзым күні апталығында қаладағы мектеп оқушыларына, атана қамқорлығынсыз қалған балаларға және студенттерге тарихи кинотуындылар тегін көрсетілді. Мен кино көргендер жақсы көрем негізінде. Сол Томирис осы киносын көргім келіп жүрген, осындай мүмкіндік болып тұр. Көре алатын. Соған алғыс білдіреміз. Көңіл күй сыйлаған әкімшілікке өте ризамыз, алғысымызды білдіреміз. Барлықтарыңызға Наурыз мерекеде жақсы көңіл күй сыйлап, бақыт және денсаулық тілеймін. Өскемен қаласы әкімдігіне алғыс айтқым келеді. Тарихи фильмдерді тегін тамашалауға мүмкіндік туып отыр. Сіздерге алғысым шексіз. Пандемия салдарынан 2 жыл көлемінде мерекелік шараларды кең көлемде атап өтуге шектеулер енгізілген еді. Індетпен күресте ауызбіршілік танытқан ағайынның арқасында биыл көпшіліктің бас қосуымен жиындардың өткізілуіне мүмкіндік туды. Фильмдерді тамашалауға келген жұрт алдағы уақытта ұлық мереке күллі қазақты жақсы жаңалығымен қуантатынына сенімді. Қазақ фильмнің өнімдерін арнайы әкеп кинотеатрларға балаларға көрсетіп, бір жеті бойы осыны мынау танымдық тәрбиелік мәні бар деп айтуға болады. Осы Наурыздың біз мән мағынасын тек қана Наурыз көжемен немесе сол бір күні 22-сі күні ұлттық киім киюмен ғана шектелмеуіміз керек деп біз осындай шараларды біз қолға алдық. Аталған бастаманың мақсаты жастардың кинотуындылар арқылы ел тарихын танып білуге жол ашуында. Гүлдан Айдар, Қуаныш Амантайұлы, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.